Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Аманға жұмыс сапарымен барды. Иордания басшысы Абдалла Икмен кездесті. Жоғарғы палата жетекшісі әлемдік діндер мен конфессиялардың өзара іс-қимылын қалыптастыру жөніндегі Иорданияның көзқарасы Қазақстанға да ортақ екен атап өтіп, Абдалла Икіге биыл 10-11 маусымда астанада өтетін 5-ші съезге президент Нұрсұлтан Назарбаевтың шақыруын жеткізді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Иордан басшысын Қазақстандағы ішкі саяси жағдайлар туралы хабардар етіп, мемлекет басшысының нұрлы жол, болашаққа бастар жол жолдауын іске асыру, сондай-ақ сайлау науқанының барысы туралы әңгімеледі. Өз кезегінде Иордания королі Астана мен Аманның халықаралық және аймақтық көптеген мәселе бойынша көзқарастары ұқсас екенін ерекше атап айтты. Сапар аясында сенат төрағасы Иордания Хашимит корольдігі парламент сенатының төрағасымен де кездесті. Тараптар қазақ-иордан парламентаралық әріптестігін нығайтуға әзір екендіктерін білдірді.